Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге жеміс-жидекті конфимен бірге дайындалатын мусты торттың рецептін ұсынамын. Торт өте жеңіл дайындалады, қиын болып көрінуі мүмкін, бірақ өте тез әрі оңай болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен жеміс-жидекті конфи дайындаймыз. Желатинге су қосып, араластырып, 15 минутқа қойып қоямыз. Желатин өзінің бойына суды сіңіруі керек, 15 минуттай. Жеміс-жидектің ішіне мен таңқурайды ғана пайдаланам. Қалауыңызша құлпынайды, банан, тағы да басқа жемістерді пайдалануға болады. Осылай блендермен еземін, пюре жасауымыз керек. Содан соң оны осындай газге қоятын ыдысқа саламын. Оның үстіне қант қосамын, және де крахмал қосып, жақсылап араластырамыз. Орташа отқа қойып, қайнаған күтеміз. Қайнағаннан кейін 1 минут қана қайнатамыз да, оттан түсіреміз. Тек қана 1 минут қана қайнатамыз. Оттан асты қатты шығып тұрмау керек. Сәл ғана орташа оттан төмен болғаны дұрыс. Және де әрдайым араластырып тұруды ұмытпаңыздар, өйткені асты күйіп кетуі мүмкін. Міне қараңыздар, бізде қайнап жатыр. Осылай 1 минут қана қайнатамыз да, кейін отты өшіреміз. Әзірше форманы дайындап қоямыз. Форманы айналасын кішкене сулаймын. Содан соң пищевой пленкамен астын осылай жаңа тартып, жақсылап жабамыз. Біз бұған қазір конфиді құйған кезде конфи ағып кетпеуі керек. Сол себептен де міндетті түрде қатты тартылған болуы тиіс. Жаңағы біздің піскен ыстық пюремізді кішкене шамамен 3 минуттай ғана суытамыз. Өте қатты ыстық болмау керек. Біз қазір бұған желатинді қосамыз. 15 минут тұрған ісіген желатинді қосамыз. Желатинді қатты ыстық пюреге қоспау керек. Кішкене ғана 3 минуттай суытып барып, желатинді осыған қосамыз. Желатинді водяной банияда, яғни су моншасында ерітіп, кейін барып қосу міндетті емес. Ісіген бойда, яғни өзің бойына суды сіңірген бойда, осы таңқурайлы пюреге қосып, жақсылап араластырамыз. Содан соң біздің жаңағы дайындаған формамызға ақырындап құямыз. Енді оны мұздатқышқа саламыз, яғни морозильникке саламыз. Шамамен бір күнге салып қоямыз. Бисквитті дайындау үшін ыдысқа жұмыртқаны саламыз, қант саламыз, сүт құямыз, және де ерітілген сары майды қосып, миксермен жақсылап шайқаймыз. Ұнға қопсытқыш қосып, жақсылап араластырамыз. Осы біздің жұмыртқалы массамызға салып, тағы да миксермен жақсылап араластырамыз. Сол кезде біздің қамырымыз дайын болады. Қамырды 20 сантиметрлік формада пісіреміз, шамамен 180 градуста 20 минуттай. Біздің піскен қоржды міндетті түрде суытамыз. Енді мус дайындаймыз. Ол үшін желатинге салқын су қосып, араластырып қоямыз да, 15 минутқа қойып қоямыз. Желатин өзінің бойына суды сіңіреді, ісейді. Содан соң оны су моншасына қойып, міндетті түрде желатинді ыстамыз, яғни желатин еруі керек. Бірақ қайнатпаймыз, ысуы керген басты ыстық болу тиіс. Ал енді салқын кілегейді алып, миксермен шайқаймыз. Кілегей міндетті түрде салқын, және де майлығы 33-35%-дан кем болмауы керек. Кішкене қоюлана бастаған кезде қант ұнтағын саламыз, тағы да жақсылап араластырамыз. Енді жаңағы су моншасында тұрған ыстық желатинді алып, осы кілегейге қосамыз да, бірден тезірек араластырамыз. Біздің желатин міндетті түрде ыстық болу керек, салқын күйінде қимаңыздар. Жақсылап араластырамыз, шамамен 30 секундтай біздің мусымыз дайын. Енді тортымызды жинайтын боламыз. Мінекей біздің конфи дайын, мус та дайын, және де бисквит те дайын. Ең алдымен формаға бисквитті саламыз, одан соң мұздатқыштан шығарылған конфиді саламыз. Оның үстіне мусты құямыз, жақсылап тегістейміз. Содан соң тоңазытқышқа кемінде 4 сағатқа, 5 сағатқа қойып қоямыз.
біздің торт 4 сағаттай тоңазытқышта тұрды, мусымыз қатты, енді үстін шоколадты глазурмен әсемдейм. Бұл әрине міндетті емес, өзіңіздің қалауыңызша жай ғана тілегеймен шоколадты су моншасында ыстастар, немесе сары маймен ыстуға болады. Екеуінің де рецептін төменге жазып қоямын. Формадан ақырындап жан шеттерін, жандарын пышақпен жүргізіп шығасыздар, формадан осылай босатасыздар. Біздің осындай торт өте әдемі болып шығады. Қазір дәмін бірге көретін боламыз. Торт мен үшін өте керемет болып шықты. Әсіресе таңқурайлы конфи ерекше бір қышқыл дәм беріп тұр. Бұған құлпынай конфиде өте керемет үлесетін секілді. Бұл торты міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Тәжірибе ретінде міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Мусты торт ең дәмді торт мен үшін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Міндетті түрде лайк қойыңыздар, комментарий жазып қойыңыздар. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлжанат.